Сәлем-сәлем, достар! Алматыда мықты автотуса өтіп жатыр. Форум сауда орталығының жанында Cars.kz and Coffee деген автошоу ұйымдастырылды. Бұл әшейін влог, 40 шақты машина келді, соның арасындағы ең қызықты 4-5-ін көрсету үшін келдім. Уақыт өте тығыз, давай, кеттік! Okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a hoe, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand. G-O-D, maybe this code, and I'm talking like no degree. Қазколеса YouTube арнасындағы қазақша тюнинг деген бағдарламаны көрген шығарсыздар. Сол жерде хедлайнер, мына бэха болған 5-ші сериялы. Жанында иесі Ереке Ержан. Не өзгерді 2 жылдан бері? Дискілері әдем боқапты. Иә, кастымдық. Моторға тиіскен жоқсың ба? Моторға тиіспедік. Мотор сол кезде жақсын салған едік, салған кезде. Ең маңыздысы өзгергені дисктер. Олар қазір кезде кастымды. Өзім заводской дисктан жиналған. 3 бөліктен құрылады. Содан кейін жаңадан оптика салынды, пауэрлифтер салынды, молдингтер, бәрі жаңадан оригинал салды. Тамаша, нағыз клин лук дейсің ғой. Иә. Сочиға аман есен барып келдің, көрдік, орын бермепті шовинистер. Бірақ Асата сенің машинаңды ерекше атап өтті. Осының өзі жеңіс емес пе? Иә, құдайға шүкір, оның өзіне де түсіп қалдық. Ең маңыздысы аман есен барып қайттық, қаластан аттан шықтық, көрсеттік. Бүткіл дүние жүзінен адамдар келді, суретке түсіріп кетті, қаластанның номерін көрді, қаластан жалауын көрді. Бізге ең маңыздысы сол болды, орын емес, қатысу болды. Қазақтың BMW-сі өзі жүріп барып келді Сочиға. Прикинь, 11 мың шақырым. 11 мың бір жағына ғана ма? Екі жағына? Екі жаққа. Түсінікті. Енді алда қандай жоспар, жоба? Жоспар, жаңадан қайтып шашып жинау керек машинаны. Барлық бөлшектерді алып қойдық. Ходовой, нема жағын қайттан жаңадан жасаймыз, жинаймыз, өзіміз істейміз. Бұйырса, 2 жылда. Бұдан да әрлене түсет дейсің? Иә, завод ретіне келтіреміз. Мен бір мұндай айтқандай, өз заводын састайыңыз келтіреміз. Рахмет, сәттілік. Сізге де, рахмет. Standing inside of the kitchen, I turn on the heater. I need to turn on my brothers and sisters and cousins and mothers until my believers get into it. I'm now real American old school. 8-3, 10 cylinder, газ 53 сияқты. Бұл төменгі валды мотор, мә, нағыз. Орнында асфальтты жыртатын машиналардың бірі мына жерде. Бірақ тек қана тігінен тік жүреді. Капотты ашқанда негізгі жазуларды көресіз. Ол модельдің атауы Dodge Viper V10 және 505. 505 деген не дейсіз? Дұрыс, 505 жылқының күші бар бойында. Мінекей көліктің иесі мен жанында. Сәке, алғашқы сұрағым қанша жейді жүзге? 30 литр. 30 литр, аха. Мұнымен қалай жүру керек, қалай басқарасың мынаны? Я тебе так скажу, это очень весело. Это не каждому, но очень весело. Достар, ал мынау бүгінгі ивенттің хедлайнерлерінің бірі BMW M5 CS. Әшейін компетишімен салыстырғанда біраз айырмашылығы бар. Мәселен, 10 аттың күшінде бұда артығырақ. Бағасы 50 мың долларға қымбат. Моменті 750 ньютон-метр, бағасы 200 мың доллар. Әлемде мұндайдың 3 мың дана шыққан, соның үшеуі Алматыда деп айтуға болады, біреу келе жатыр. Түсін қараңыздарш, ұстауға қорқынышты. Атауын кәзесіме түсірем. Frozen Deep Green. О, бұның әшейін түсінің өзі приорадан қымбат. Спорттық көліктердің орындығын ковш дейді ғой орыстар. Мен бұған қазақша атау таптым, бесік. Бұндай бесік орындықтар M5-тің тек қана CS нұсқасында ғана бар. Жалпы машина өте жеңіл, сонымен құнды. 75 келіге жеңілірек компетишімен салыстырғанда. Мұнда карбон детальдар өте көп. Мәселен, шатыры, капот, артқы жүксалғыш қақпағы және басқа да детальдар. Қараңыздар, карбон тіпті орындықтың мына орта тұсына интеграцияланған.
Компетишнде де 5 орындықтар бар, бірақ CS-тікі сияқты адам анатомиясын тол қайталамайды. Қараңыздар, мында айра динамикалық саңлаулары бар, артында да ковш орындықтар, бір сөзбен кайф. Достар, мне CS-тің есі менің жанында, бұған дейін қандай көлік болды, және салыстыра аласыз ба екеуін? Да, конечно, у меня до M5 CS была машина M8, купе-образная. Если сравнивать эти две модели, то CS намного интереснее за счет того, что это, во-первых, лимитированная машина, во-первых, здесь другая прошивка и другая ходовая часть. Машина рулится намного интереснее, нежели чем купе, за счет того, что здесь другие пружины, стоит M-Performance подвеска, ну и другое программное обеспечение. Был машина, да. М настройкалар сізден басқа ешкім баптаған жоқ па? Нет, я сам настраивал под себя и все. М1, М2. В городе у меня режим М1. Когда появляется какая-то машина, которая хочет, так мягко сказать, потягаться, я включаю М2 и все, ушел. И гоняем. Рахмет. Все, рахмет. Ага. Бүгінгі жиындағы құнды модельдердің бірі Mercedes-Benz SLS. Қараңыздар. Кімдік екен түсінікті ғой, бейбіттікі. Бейбіттікі. Бұл машина мына жанында тұрған GT-ден әлдеқайда құндырақ, өйткені 10 жылдан кейін әлдеқайда қымбат сатуға болады. M159 мотор тұр, өте сенімді қозғалтқыш, бойында 571 жылқының күші бар. Қаны қоңыр түсті, салон карбон детальдары бар. Бағасы шамамен $200,000. Алло! Контент китватор? Так, я что рассказываю? Во-первых, я ударялся уже раз 20. Блин, все на Эртурле спорт коллектирмен жюрден. Давай заведем лучше. Давай. Давай. Кет. Ане, бледа, публикан, халай тарту горекен. Мне? Сейчас это кто-то. Оса, бір орнында тұрып, 3 литр өрте жібердік. Я вас поразвлекал? Тамаша, нағыз ақырған AMG-ның дыбысы. Мен айтып отырмын да, GT-ден әлдеқайда қымбат болады деп бұл машина 10 жылдан кейін. Өйткені есіктері, қарасаңыз, фантастика. Здесь есть Apple CarPlay. Чуть-чуть придется. Чуть-чуть. Просто брат старая тачка. Машина есікі сәл. Әртүрлі спорттық көліктермен жүрдің, ең қатты ғашық болған қайсысы? Мне кажется, они все проигрывают Тесле. Это обычный седан, как Kia, и он едет быстрее, управляется лучше. Я думаю, что вот... Just by Kelsey, мне надо талай адам строить, мне дай там Тесла, а шкай щит пить. Брак, аналогында бөлек шарма, романтика сварва. Достар, мен жанында Қазақстандағы автомобиль әлемінің әулиесі, абызы, хәм шырақшысы Азат Омарбаев. Сіздің қолыңызды алып қойыншы. Ассаламу алейкум. Братан, қанша қатысушы болды бүгін? Санап үлгермедім, кетіп атты. Бүгін 50 шақты машина болды. 20-сы люкс экзотикаден и 30 көлік Youngtimer деген. Youngtimer дегеніміз 25 жасқа келген көлік. Ескіріп бар жатып сақталған машиналар дейді. Азеке, MotorFest бұйырса қашан? Бұйырса осы биыл августта. Биыл болады, иә? Биыл болу керек. Амандық болса. Сеніп отырмыз оған. Ковид кетті. Басқа геополитикалық жағдайлар. Тамаша. Аман есен болса өткіземіз. Достар, осымен тәмәм. Неге аз көлік көрсеттім? Өйткені асығып бар жатырмын. Ары қарай қазір әуежайға кету керек. Кешігіп жатырмын. Келесі көрсеткенше қандай видео шығатынын кейін түсінесіздер.